Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Пандачок. Қалайсыздар? Мен сіздерге бүгін актив неге түсті менде, қазір неге видео жоқ вообще каналымнан, вообще актив түсіп, стрим, ештеңке болмай кетті. Және де видеоның соңына қарай бір нормальный бір сюрприз айтатын боламын, достар. Ал біз кеттік. Ал достар, актив неге түсті? Біріншіден, мен ауылдан көшіп кеттім. Бұрынғы осы ауылда тұрып жүрген, енді 13 жыл сол жақта тұрып, енді ол жақтан көшіп, Қоянды деген ауылға келдім. Енді, достар, актив неге түсті деп отырсыздар. Бұл жақта Wi-Fi жоқ менде, мегабайт бітті, мегабайтым тез бітеді. Не екенін білмеймін. Нәрсе өшіресің енді, не істейсің енді, 8 ақ гигабайт тариф. Енді, достар, Wi-Fi-ді бүгін ғана алып келді. Енді сол видеолар шығып отыруы мүмкін. Бұйыртса, видеолар шығаратын боламын. Қазір просто менде видеоға идея жоқ. Еще мына осы қазір Пандачок деген аккаунтымнан айырылып қала жаздадым. Паролін ұмытып қалдым. Одан кейін забыли парольмен істеуге еріндім да. Одан кейін осы вот Wi-Fi алып келгеннен кейін істедім, достар. Енді аккаунтымнан да айырылдым Free Fire'дан. Ол қалай айырылды деп отырсаңыздар, мен өз кінәм, біреумен ауысам деп ойладым аккаунт. Короче, өтірік, фейк. Айбек Бошанов, короче, маған көмектесті ғой, сол бізге гарант болып берді. Мен оны шын деп ойлап қалдым, просто қарамадым. Короче, ода привязка Facebook, не основной аккаунт. Мен основной аккаунтты қалай удалить етуді білмеймін. Ол бір екі күн, короче, жүрді, жүрді, мен білмедім, ауысып алды типа, білмейсің деп бір екі күн жүрді. Одан кейін бір екі күннен кейін сол основной аккаунт ода болғаннан кейін, бәрін ауыстырып, менің аккаунтымды удалить етіп, номерін, бәрін удалить етіп тастап, өзіне алып алды, достар. Қазір енді аккаунтсыз жүрмін. Может, аккаунт сатып алатын шығармын, оны көре жатармыз, достар. Енді, достар, өте жақсы жаңалық айтайын. Енді күшті жаңалық, маған да ұнап тұр. Осы айдың 12-сі менің туған күнім, шілденің 12-сі. Если каналда 100 подписчик болса, менің компьютерімді жөндеп беретін болады, өзі Windows 7. Қазір міне жаңа телефонмен жүрмін мен, А51, әпкем алып берді, әпкеме рахмет. А51, ештеңе қатпайды, бәрі жақсы телефон, білетін шығарсыздар. Енді, достар, сол компьютерімді жөндеп береді. Если компьютерім жөнделсе, сонымен видео түсіріп, активті қайтадан көтеретін боламын, достар. Или осы телефоннан да бір где-то 2-3 күн сайын видео шығып тұрады. Енді 12 августқа бір 11 күндей қалды, соны күтіп жүрмін. Енді, достар, вот жақсы жаңалық. Big country, holy nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup.